Мен досым жақсы естіліп тұр ма? Так, рұқсат болса, бүгінгі семинар практикумызды бастайық. Бүгін сіздермен жүздесіп отырған Ақтөбе көлік коммуникация және жаңа технология колледжінің ұжымы, басшылығы сіздерді қош көрді. Құрметті Атырау политехникалық жоғары колледжі, ол колледжінің басшысы Бақыт Кенесовна, сізді қош көрдік. Саламатсыздар ма? Енді біздің колледжді білесіздер, танисыздар деп ойлаймын, өйткені біз сіздермен бірінші жыл емес, бірнеше жылдар бойы байланыстамыз. Бірақ биылдан бастап, осы оқу жылынан бастап арнайы меморандумға қол қойып, тәжірибе алмасып, бірігіп жұмыс жасау бағытында келісімшартқа директорымыз Жеңіскүл Сайлыбайқызы қол қойды. Енді бүгін арнайы жоспар бойынша Ақтөбе көлік коммуникация және жаңа технология колледжі және Саламат Мұқашев атындағы Атырау политехникалық жоғары колледжі аралығында қашықтықтан білім беру технологиясы бойынша онлайн тәжірибе алмасу және оқу үрдісінде қолданатын инновациялық цифрлық технологияларды насихаттау жұмыстарын жүргіземіз. Енді өздеріңіз білесіздер, қазіргі заманда қашықтықтан оқу процесі қолға алынып жұмысқа алынып жатыр. Біздің колледж дейтін осы жұмыстарды жақсы деңгейге қойып жұмыстанды. Енді сіздермен бүгін біздер жаңа инновация бағытында жаңа құрылғылармен жұмыс жасау, теміржолдағы жаңа программалар, олармен дәріс беру, оларды көрсету бойынша кейбір кабинеттерде практикалық жұмыстар көрсетеміз. Бізде ондай кабинеттер жеткілікті, арнайы тәжірибелік орталығымыз бар. Сол орталықтан барлық мамандықтар болғанда көбіне теміржол мамандықтарына бағытталған лабораторлық кабинеттер толыққанды жабдықталып тұр. Енді уақытқа байланысты біздер қысқаша сол кабинеттерде практикалық жұмыстарды көрсетеміз. Ол кабинеттерді мен жеке таныстырам практикалық бөлімге көшкен кезде. Және одан кейін, ол бірінші бөлім, екінші бөлімінде бізде арнайы онлайн сабақ дайындап қойдық студенттермен. Ол бізде соңғы шарамыздың соңғы жағында болады. Енді сөз бермес бұрын, және көп сөйлемес бұрын, сіздерге жалықтырып алмас үшін, жалпы біздің колледж туралы қысқаша бейне фильмге назар аударсақ. Темір жол торабы еліміздің қан тамыр жүйесі. Ол жолаушылар мен жүктерді ең шеткі аумақтарға жеткізеді. Дамыған бірде бір мемлекет темір жолсыз өмір сүре алмайды. Ал темір жолдың өмір сүру қабілеті мыңдаған мамандардың бірлесіп істеген жұмысына тікелей байланысты. Сол мамандарды даярлау үшін 1932 жылы Ақтөбе темір жол көлігін пайдалану техникумының іргесі қаланды. Оның алғашқы түлектері Орынбор темір жолы мамандарының қатарына кірді. Оқу орнының жұмыс істеп келе жатқан уақыт ішінде 30 мыңнан астам маман шығарылды. Техникум жыл сайын дамып, мамандықтар тізбесін кеңейте бастады. Нәтижесінде 2006 жылы оқу орнының атауы өзгерілді. Ақтөбе көлік коммуникация және жаңа технология колледжі. Бүгінгі таңда колледж заманауи білім беру кешені болып табылады. Оның іргесінде 2000-нан астам болашақ теміржолшылар 15 мамандық бойынша білім алуда. Мұнда бәсекеге қабілетті мамандар дайындау үшін студенттердің олардың шығармашылық әлеуетін көтеру үшін барлық жағдай жасалған. Оқу орны темір жолға жоғары білікті механиктерді, электромеханиктерді, металлургтарды, технологтарды, құрылысшыларды, тасымалдауды ұйымдастырушыларды даярлайды.
экономист, бухгалтер, техник-программист сынды жанама мамандықтарды бар. Олар да теміржол саласында үлкен сұранысқа ие. Теориялық білімнің сапасы үшін тәжірибелі оқытушылар жауап береді. Олар теміржол көлігі кәсіпорындарда жиі тағылымдамадан өтеді. Және отанында ғана емес, шетелдерде де өздерінің біліктілігін арттырады. Болашақ диспетчерлер мен жол мамандарына тәжірибелік дағдыларын жетілдіруге заманауи оқу полигоны, еліктеме тренажерлер және 3D макеттар бар шеберлік компьютерлік сыныптар мен зертханалар мүмкіндік береді. Колледждің жоғары оқу орындары мен республиканың жетекші кәсіпорындары мен өзара тығыз байланыста жұмыс істеуі оқу үрдісін ұйымдастыруда ерекшелік орын алады. Мұндай көзқарас оқытушыларға сала талаптарына сәйкес оқу бағдарламаларын тез өзектендіруге мүмкіндік береді. Студенттерге өндірісте кәсіби тәжірибеден өтуге және оқу кезінде әлеуетті жұмыс берушілермен танысып, оларға өз білімін көрсетуге жағдай жасайды. Жолшы мамандығы өз болашағына сенімді, мықты және жауапты тұлғалардың тыңдауы. Ақтөбе көлік коммуникация және жаңа технология колледжі дәл осындай мамандарды шығарады. Құрметті әріптестер, қысқаша бейнефильмді көрдіңіздер. Қарсылап. Соңғы жылдары министрліктің тарапынан талап рейтингі рейтинг жасайды жыл сайын. Бұл рейтингте біздер алғашқы 10-та 26-та орын алып жүрміз. Және сонымен қатар теміржол мамандықтары бойынша теміржол мамандықтарын дайындау Қазақстан Республикасының нөмірі бірінші жол мамандықтарын дайындайтын колледж болып саналамыз. Енді осындай колледжді көтеріп отырған осы жұмысты жағдайды жақсы қолға алып отырған бір басшының жұмысы міндеті. Сондықтан келесі сөзді, алғы сөзді Ақтөбе көлік коммуникация және жаңа технология колледжінің директоры, облыстық мәслихаттың депутаты Мұхаммед Байызова Жеңіскүл Сайдуллақызына береміз. Алғы сөз. Жеңіскүл Сайдуллақызына сөз өзіңізде. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Қадірменді Бағат Кеңесқызы. Құрметті Саламат Мұқашев атындағы Атырау жоғары политехникалық колледжінің ұжымы. Бүгін сіздермен мына мерекелі бейсенбіде жүздесіп отырғанымызға өте қатты қуаныштымыз. Енді әңгіменің барысы бүгінгі кездесу жөнінде, жүздесу жөнінде сіздер жақсы хабардарсыздар. Бүгін бір жақсы шараның аясында сіздермен кездескелі отырмыз. Ол енді қашықтан білім беру технологиясы деп аталатын семинар практикум бүгін біздердің оқу орнында өтпек. Өздеріңіз білесіздер, осы жақын арада екі оқу орнының арасында осындай келісім шарт орнады. Оның басты бағыты осы аймақ арасында сіздердің оқу орныңыздағы шебер, білікті мамандармен, арнайы пән оқытушыларымен, біздің, яғни Ақтөбе көлік коммуникация және жаңа технология колледжінің арнайы пән оқытушыларының арасында бір-бірімен кәсіби біліктілікті арттыру, тәжірибе алмасу сияқты мақсатпен осындай келісім шарт орнап отыр. Екі жақта өте қуанышты деп ойлаймыз. Мен енді Бағат Кеңесқызы, сізбенен онлайн болса да жүздескеніме өте қатты қуаныштымын. Есіңізде болса сонау 2012 жылы біздер Сингапурға сапар шеккенде өте жақсы сырлас, жолдас болғанбыз. Содан бері міне қанша уақыт өтті. Бар жетістіктеріңізден хабардармыз. Өзіңіздің жеке басыңыздағы, ұжымдағы, оқу орындағы сондықтан сол жақсы жетістіктеріңізбен өзімнің атынан және оқу орнының атынан шын жүректен құттықтағым келеді. Енді біздің оқу орны туралы сіздер хабардарсыздар. Мынау енді былай айтқанда батыс өңіріндегі бірден бір арнаулы техникалық кәсіби теміржол мамандарын даярлайтын бірден бір оқу орын деп айтуға болады. Оған куә біздің 90 жылға жуық тарихымыз. Сонау Ұлы Отан соғысының алдында 1932 жылы осы оқу орны ашылған. Содан бері 60 мыңға жуық мамандар даярлап, сол мамандар қазір біздің тек қана өзіміздің республикамызда емес,
таяуш шетелдерде да абыройлу эмгек этүүдө. Бул тууралуу эмне арине көп айтууга болот, аны өздөрүңүз да мына әлеуметтик желиден таанышып болуп атырсыздар. Барлык максатыбыз сиздер менен биз, биздин эң басты максатыбыз осы коомго, элибизге жакшы сапалуу маман даярлап, аны мына үлкен эмгек нарыгына кошуу. Осы бактагы жумушубуз жемиштүү эмес деп айтууга болот. Аны эмне өздөрүңүз осы биригип жасаган жумуш барысында көрө аласыздар деп ойлоймун. Өкүнүчкө орой бүгүнкү күнү биз тек гана осындай кашыктан бирибиз менен араласууга мажбурбуз. Бирок эми анын уакытча экени сөзсүз. Бүгүн эми осындай мүмкүндүк туулуп атыр. Бирибиз менен кашыктан болсо да осындай тажрыйба алмашып, практикум семинар сабагын өткүзүп, сиздер ойлоруңузду бөлүшсөңүздөр. Биз эми өзүбүздүн тарабыбыздан студенттерге кандай билим берип атканыбызды бүгүн баш этип көрсөтпөкпүз. Сондуктан баарыңызга сәттілік тілеймін. Енді мына үкіметтің тарапынан, мемлекеттің тарапынан бүгін үлкен-үлкен мүмкіндіктер беріліп жатыр. Соның ішінде мына арнайы жұмыс мамандарын даярлайтын, кәсіби мамандарын даярлауға көптеген енді жанашырлар жасауда. Оның бірі мына жас маман жобасы. Тағы бір қуанышты біздің сіздермен бөлісетін жаңалығымыз осы биыл жас маман бағдарламасына жобасына біздің оқу орнында ілікті 300 миллионға жуық ақша қаражат бөлініп, қазір сол қаражатқа біз өзіміздің материалдық техникалық базамызды нығайту үстіндеміз. Біз енді осы жұмыс барысында амандық болса әлі талай тілесеміз, кездесеміз, сөйлесеміз, осындай тәжірибе алмасамыз деген ойдамын. Бүгінгі кездесуге, бүгінгі шараға мен сәттілік тілеймін. Тағы да сіздермен жүздескенімізге қуаныштымын. Бәріңізге тек амандық, елімізге тыныштық, жұмысқа абырой, шығармашылық табыс тілеймін. Аман болыңыздар. Онда керемет бір жақсы кездесу болсын деген келеді. Рахмет. Рахмет. Рахмет Жеңіскі Сайыла қызы. Рахмет көп-көп. Енді келесі сөзді, алғы сөзді Атырау жоғары политехникалық колледжі Бақыт Кенесовна сізге береміз. Рахмет. Саламатсыздар ма? Құрметті әріптестер, саламатсыз ба? Жеңіскі Сағидоллаевна. 12 жылдан бері кездеспедік, сондықтан дым өзгермепсіз, сол бұрынғы қалпындасыз, өте қуаныштымын. Тек қана біздің таныстығымыз, біздің достығымыз жеке ғана өмірімізде емес, мына үлкен мекемелерімізде, осындай оқу орындарымыздың, оқытушыларының жаңа жұмыс бабында да біздің осындай достығымыздың бір пайдасы тиіп жатырған сияқты деп ойлаймын. Бірнеше жылдан бері сіздің Ақтөбе көлік коммуникация жаңа технологиялар колледжімен менің әдістемелік барысындағы орынбасарым және сол бағыттағы мамандар сіздермен тығыз қатынаста қызмет жасап жатыр. Бір-бірімізді танып қалдық. Енді біздердің оқу орнымызда бүгінгі күні ақпараттық технология және байланыс деген біздің пәндік циклдық комиссияның 10 күндігі болып жатыр. Сол 10 күндігінің аясында осындай сіздің оқу орнымен жаңағы онлайн болса да семинар-практикум жүргізу ұйымдастырылған екен, мен өте қуаныштымын. Қазақстанда енді 800-дің үстінде оқу орны бар, соның ішінде именно сіздің оқу орнымен осындай жаңағы ПЦК-ның 10 күндігінің аясында кездесіп, сіздің мұғалімдеріңіздің, оқытушыларыңыздың тәжірибесімен, іс тәжірибесімен алмасу, іс тәжірибесімен бөлісу, бұл енді үлкен бір керемет іс деп ойлаймын дүние деп, сондықтан да мен де сәттілік тілеймін өз басымнан. Енді тағы да бір тоқталып кететін мәселе, жаңа енді оқу орны туралы мен ойлаймын, біздерде толық ақпарат бар шығар деп. Сіз негізі демонстрация қосқан жоқсыз ба? Нені демонстрация слайдты видеоны қосуға бола ма екен? Жалпы мен өзім сөйлей берейін де, бірақ информация жүребесін деп айтайын дегенім. Енді біз сіздердің пландарыңызды қарап отырмын, жоспарларыңызда өте жақсы шаралар, мастер-класстар, немесе онлайн сабақтар
жоспарланған екен, сондықтан біздің оқытушыларымызға да, біздің қызметкерлеріміз, немесе мамандарымызға бұл өте пайдалы болады деп ойлаймын. Енді жалпы Қазақстандағы барлық оқу орындары сияқты, біздің оқу орындарда қашықтықтан жұмыс жасау жатыр. Бүгінгі мұғалімдеріміз, студенттеріміз қашықтықтан білім алып жатыр. Бізде бұл процеске түгелдей еніп кеттік. Енді жалпы өзіміздің үлкен жоспарларымыз бар. Біз өзіміздің алдымызға қойған жаңа пландарымыздың біреуі бұл колледжді цифрлау, жалпы колледжінің имиджісін көтеруге арналған көптеген жұмыстарымыз бар. Одан кейін жаңағы орыс скил стандарттарына өзіміздің оқу процестеріне енгізіп жатырмыз. Орыс скилстың компетенцияларына біздер қатынасып, осы облыс көлемінде өзіміздің өңірімізде көптеген жеткен жетістіктеріміз бар. Ұлттық чемпионаттарға қатынасып, біздің студенттеріміз, оны дайындаған біздің өзіміздің оқытушыларымыз үлкен еңбектерінің нәтижесін бүгінгі күнге көріп жатыр. Жаңа Жеңіскүл Сәлидуллаевна айтып кеткендей, біздерде жас маман жобасында еніп 400 миллионға жуық жаңағы жабдықтармен қамтамасыз етіп түгелдей болдық. Соған байланысты біздің бірнеше жаңағы жасалған видеоларымыз да бар. Нұрлан Нұржанқызы, қосасыз ба? Енді бұл енді көптеген жұмыстар, көптеген проекттер жүріп жатыр. Мақтанышпен де айтуға болады бұл проекттерді. Сондықтан да сіздердің де жаңағы жақсы жаңалықтарыңызды естіп, мен қуанып жатырмын. Тек қана осындай жақсы жаңалықтардың басында болайық екі оқу орны. Сіздерді әр уақытта жетістіктердің жоғарыдан көрейік, жетістіктеріңізбен деп айтқым келеді. Бұл кездесуіміз осы жаңа оқу жылында бірінші кездесуіміз болып жатыр. Ары қарай да біздің қарым-қатынасымыз, пікір алмасу, іс тәжірибе алмасу жұмыстарда өздері орын табады деп ойлаймын. Бізде жалпы политехникалық оқу орны болғаннан кейін жалпы техникалық мамандарды дайындаймыз өңірге. Соның ішінде бір ғана біздің мамандығымыз бар, бұл организация перевозок деген мамандық. Сол мамандық бойынша бізде теміржолға да дайындаймыз, теміржол саласына дайындаймыз. Енді бұл мамандықты біздерде осы бүгінгі таңда ары қарай дамыту процесі жүріп жатыр. Сондықтан мен Жеңіскүл Сәлидуллақызына айтқым келеді. Біздер сіздерден көптеген көмек сұраймыз осы мамандықты дамыту бағытында. Сондықтан алдағы уақытта әлі көп кездесеміз деп ойлаймын. Сіздеріңізге сәттілік тілеймін. Рахмет көп-көп, Багит Кенесовна, көп-көп рахмет. Енді жаңа айтқан сөздеріңізге қосымша рұқсат болса қосып жіберсем, жаңа өзіңіз айтып атсыз, біздер жаңа тығыз байланыстамыз деп. Былтырдың өзінде біздер Асыл Қалдыбек қызының сабағын Ардион бойынша тамашаладық. Осы Ардион бойынша жұмыстар көрдік. Және кеше күннің өзінде енді жас оқытушы бірінші рет сабағын беріп атыр дейді. Жансая Амандық қызының кеше сабағын тамашаладық. Бірінші сабаға келді. Енді ол баламызға, маманымызға сәттілік тілейміз, жақсы сабақ көрсетті. Енді осындай сабақтар, семинар, конференциялар жалғасын табай берсін. Рұқсат болса, енді бүгінгі практикалық бөлімге көшеміз. Бізде қазір Эвилок 950 микропроцессорлық орталықтандырған кабинетіміз бар. Бұл енді қазір жұмыс барысында сіздер өздеріңіз түсінесіздер. Бұл жаңа программа біздің теміржолға енді енгізіліп отырған жоба, программа. Сонымен біз балдарды оқытамыз. Енді рұқсат болса, сол практикалық бөлімге көшейік. Бұяқта бізде практикалық бөлімді қазір бастайтын Балтабай Есетұлы менен Қарлығаш Манасбек қызы, осы кісілер қазір практикалық бөлімді бастайды. Бәріңізге, күндеріңізге сәттілік тілеймін. Жұмыс барысында тағы да жолығамыз сіздермен. Рахмет. Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Және де Атырау жоғары политехникалық колледжі бүгін семинар практикумымызды бастаймыз. Семинар практикумымыздың бізде жүретін тақырып Эвилок 950 микропроцессорлық жүйесі. Эвилок 950 микропроцессорлық жүйесі 1980-1990 жылдары микропроцессорлық жүйе болып енгізілген. Одан бері қарай шетел елдерінде бастау алған болатын. Шетел елдерінде Швеция, Дания, Германия,
елде, Япония елдерінде еңгізілді. Одан бері біздің Россияға еңгізілген болатын, Россияның 15 темір жолымен 180 елді мекенінде станциясында орналастырды темір жолдарында. Бұдан бізде Қазақстан бойынша айта кететін болса, Қазақстанда Алматы, Жетіген, Жаңаөзен, Болашақ, Сексеуіл, Жезқазған және де Бейнеу, Шалқар станцияларында орналастырылды. Бізде қазіргі таңда Ибилов тоғызжерлік кабинетінде орналастырылған Шалқар Бейнеу станциялары орналастырылған. Шалқар Бейнеу станциялары бізде 22 станция бар. 22 станция орналастырылған. Сол айтып өтетін болса, Кампалар, Ноғайты, Сорша, Санкебай, Алтай станциялары бұлар Шалқар мен Бейнеу аралықта границада орналастырылған. Мұнда тұрған компьютерлердің барлығы бұлар теміржол саласындағы сол екі станцияның аралығындағы әрбір станциядағы станция кезекшісі отырады. Бір станциядан бір станцияға пойызды қабылдау арқылы, жөнелту арқылы. Сол жүйеде жұмыс жасайтын бізде де қондырылған болатын. Бізде әрбір студент өзінің жұмыс сол жүйе бойынша пойызды қабылдап жөнелту туралы үйренеді. Ендіше осы жүйенің қалай жұмыс жасайтын әрі қарай құрылымы туралы сіздерге менің әріптесім Қарлығаш Манасбекқызы түсіндіріп өтеді. Саламатсыздар ма? Ибилок 950 микропроцессорлық орталықтандыру жүйесі қазіргі кездегі электронды жүйе болып табылады. Ибилок 950 микропроцессорлық оқыту стендіне арналған техникалық стенд, яғни бұны қашықтан оқыту кезінде біз қолданамыз. Яғни ол Ибилок 950 микропроцессорлық орталықтандыру жүйесі автоматтандырылған жұмыс орындарынан орталықтандырылған процессорден, объектін бақылау жүйесінен басқару және бақылау аппаратураларынан тұрады. Ибилок 950 микропроцессорлық орталықтандыру жүйесінің негізгі миы, яғни орталықтандырылған процессор болып табылады. Бұл процессорде мәліметтер өңделеді, талданады және басқарып бақыланады. Мұнда ақпарат алмасу 0.6 секундты құрайды. Мұнан түскен ақпарат автоматтандырылған жұмыс орындарына беріледі. Бізде автоматтандырылған жұмыс орындары МПЦ-ны қосу, оны басқару, бақылау технологиялық процестері жүзеге асырылады. Мұнда станциядағы әрбір бағдаршам, бұрма, рельс бекетінің жағдайы бақыланып, экран мониторында көрсетіледі. Ендігі кезекте теміржол қозғалысы кезіндегі жұмыс істеу процесіндегі тәжірибелік біз көрсетеміз қазір сіздерге. Енді экранға назар аударамыз. Қазіргі таңда сіздерге бір станцияның пойызды қабылдау туралы жұмыс барысын көрсетіп отырамыз. Тәжірибені көрсетіп кетеміз. Онда Ноғайты станциясы бағдаршамын ашу үшін бірінші Ш бағдаршамын белгілеу арқылы және де Ш бір бағдаршамын белгілеу арқылы ОПМ кнопкасын басамыз және команда орындалды. Ноғайты бағдаршамына жол ашып, бағдаршам қызыл түстен сары түске ауысты. Пойыз жақында учаскесіне келе жатыр. Келіп түсті, жақында учаскесіне пойыз. Артындағы тұрыш станциясының жолынан пойыз босатылып жатыр. Пойыз не бірінші жолға келіп тоқтады. Ендіше цифрлық технологиялар пайдаланып отырып, Ибилок 950 микропроцессорлық жүйесін біз сіздерге қысқаша қалай жұмыс жасайтын туралы көрсетіп өткен болатынбыз. Пойызды қалай қабылдау туралы. Осымен біздің бүгінгі семинар практикумда қысқаша
сабағымыз аяқталды. Назар болып тыңдағандарыңызға рахмет. Если сбой в работе основного компьютера не позволяет его использовать, система продолжает работать на резервном до тех пор, пока не будет устранена неисправность. Оба компьютера связаны через связи с концентраторами, расположенными в модулях объектных контроллеров. При переключении компьютеров происходит автоматическая перекоммутация петель связи с одной на другой. Для каждого объекта станции, стрелок, сигналов и так далее есть свой объектный контроллер ОК. В зависимости между объектами реализуется только программа в компьютере централизации, и поэтому физических соединений между ОК для выполнения зависимости не производится. Связь ЦП с объектными контроллерами осуществляется по асимметричному нервному четырехпроводному или волоконно-оптическому кабелю ПТ-связи через модем и контрасторы с использованием цифровой системы передачи. Это позволяет разместить объектные контроллеры. Енді келесі кабинетке қош келдіңіз, құрметті әріптестер. Самал дауысында қаттырақ шығаруға тура келіп тұр, өйткені бұл жерде көптеген құрылғылар қосылып тұр. Енді кабинет меңгерушісі бізге Қайрат Қуанышұлы кабинет бойынша толық мәлімет сіздерге қазір жеткізеді. Саламатсыз ба, құрметті әріптестер. Бұл кабинет тепловоздың маневрлық жұмыстарын автоматты ұйымдастыру кабинеті. Кабинетіміз қазіргі заманғы Торвестен тренажерлық кешенімен жабдықталған. Ол тренажерлық кешенінде үш жұмыс орны қарастырылады. Сол жұмыс орындарда біздің студенттеріміз рольдік ойындарды орындау арқылы мамандықтары бойынша жұмыстарды орындап үйренеді. Бірінші жұмыс орнымыз станция кезекшісінің жұмыс орны. Станция кезекшісі ол станцияға келген пойыздарды қабылдайды, оларды бос жолдарға орнатады. Пойыздарды жөнелтеді, құрамдарды бір жолдан басқа жолға ауыстырады, оларды бөлшектейді, құрастырады. Станция кезекшісі өзіне қатысты жұмыстарды алдында орналасқан төрт дисплей арқылы орындайды. Бірінші дисплейде ол тіркеу жұмысына өзімізді. Мысалға, ол станция кезекшісі міндетін норма шығаттар батыр, жаңағы тепловоз машинасының қызметін қарғабай батыр, вагон құраушысының қызметін Кәпенов батыр. Сонымен қатар станция кезекшісі жаңағы өзіне қатысты екі жұмысшының жұмысында қадағалауда. Мысалға мына тепловоз қондырғылар, негізгі қондырғылардың жұмысы көрсетілген. Мұнда циркуляторған жылдамдығы, мынау тартым күші, тежеу магистралындегі ауа қысымы және тежеу крандарының позициялары көрсетіледі. Екінші дисплейде ол визуалды станцияның қандай да бір учаскесіне барып, сонда орындалып отырған жұмыстарды бақылап қарауына мүмкіндігіңіз бар. Мысалға қазір біз тепловоз жүргізетін болғандықтан сол тепловоз жұмыстары қалай жол бойымен қалай жүріп отырады, соны көрсетуге болады. Келесі неміз дисплейіміз бұл станцияның жоспары. Станция жоспарында станциядан барлық жолдар көрсетіледі және сол жолдар бойында орналасқан бағдаршамдар көрсетіледі. Егер жолдар бос болса, олар сұрғысымен көрсетіледі. Егер бос емес, онда құрамдар или басқа да бір жұмыстар орындалатын болса, олар қызыл түспен көрсетіледі. Сонымен қатар осы жоспар бойынша станция кезекшісі өзіне қажетті маршрут құрастырып, сол жол бойына тепловозды жүргізіп отырады. Келесі жұмыс орнымыз бізде вагон қараушысы. Вагон қараушысы станцияға келген құрамдарды тексереді, көзге көрінетін ақауларды анықтайды, және станция кезекшісінің бұйрығына сәйкес вагондарға барып, сол вагондарды ажыратады, немесе оларды жинақтайды, вагондардың тежеу крандарын ашады, жабады, тежеу рукавтарын ажыратып қосады. Қажетті жағдайда вагондар арасында башмақтар орнатады. Өз жүрісін ол мына джойстик арқылы басқарады. Мысалға станция кезекші осы құрам бойынша барып мына бір вагонды ашады дегенде, сол екі вагонның жобасына келеді де ол тежеу крандарын ашады және рукавты ажыратып тастайды. Қажетті жағдайда башмақ орнатады. Келесі жұмыс орнымыз тепловоз машинисті. Онда тепловоздың кабинасы орналасқан. ТМ-екі тепловозымыз, маневрлік тепловоз, бір секциялық, тұрақты токты, электрлік ерністі.
Машинист кабинасының негізгі бөлігінде басқару пульті орналасады. Одан кейін негізгі қосымша басқару пульті. Басқару пультінің бас басқару пультте жаңағы ауа, кеше магистральдегі ауа қысымын бақылайтын манометрлер, от қысымын бақылайтын термометр, манометр, май қысымын бақылайтын манометр, су температурасын бақылайтын термометр. Сондықтан аккумулятор батареяларын зарядталуымен генератордың ток беру вольтметрлары орналасады. Сонымен қатар төменгі бөлігінде әртүрлі аппараттарды қосып ажыратып пульттермен. Қосалқы басқару пультінде бұнда жаңағы буферлі фонарларды қосып ажыратып пульттермен. Сонымен қатар жаңа машинист кабинасы жарықтандыру пульттермен. Айнектерді тазалау қондырғысы қосып ажыратып. Жоғарғы бөлігінде жаңағы пульттер қауіпсіздік қондырғысы орналасады. Және тағы да негізгі бөлігінің біреуі ол машинист контроллер. Тепловоз машинисты, тепловоз жылдамдығын бақылайды, және өзіне қажетті электрсектордық комиссияның бағытын таңдайды. Тағы да екі тежеу краны орналасады, шартты номер 254-ші кран, және шартты номер 395-ші кран. Екі прорубь түймесімен электропневматикалық клапан, және дыбыстық сигнал беру түймелер орналасады. Енді мен жалпы қондырғылармен сіздерді таныстырып шықтым, енді қысқасы соның жұмысын көрсетіп жіберейін. Бірінші кезекте станция кезекшісі өзіне қажетті маршрутты құрады, ол үшін ол сол бағдаршамға барып, бағдаршамның үстінен басып, тепловозды бір кезде өзіне керекті жолға, яғни бағдаршамның қасына жібереді. Мысалға, номер 6-шы бағдаршамда тұрған тепловозды, номер 19-шы жолдағы, номер 8-ші бағдаршамға барсын. Қазір маршрутты құрады. Маршрут құрылды, ол мұнда да көрсетпеді, және жоғардағы дисплейден көрсетпеді экранды. Енді тепловоз машинисті жаңағы бұйрықты қабылдағаннан кейін, мына оның бағдаршамында алдында қызыл түс жанып тұрып, енді айша ақ түс жанып тұр, яғни тепловоз машинистіне жүруге рұқсат беріп тұр. Тепловоз машинисті жүру алдында бірінші кезекте өзінің қажетті режимін таңдайды. Ол үшін Рем қондырғысында РМП кеңесіне басып, поездық режим, немесе маневрлік режим таңдайды. Егер жұмыстар станция шекарасында орындалатын болса, онда маневрлік режим таңдайды. Егер станция шекарасынан шығып орындалатын болса, онда поездық режим таңдайды. РМП-ны басамызда өзімізге қажетті маневрлік режим таңдайды. Бұл бойында анық көрініп тұру үшін оны белгілейді. Яғни күндерді каналдар мен прожекторды басады. Егер күндіз мезгілі болса, біз алдыңғы және артқы сол жақтағы буферлер фонарларды қосамыз, сосын прожекторды қосамыз. Тепловоз жүруге дайын, енді оның тежелуін босатуымыз керек, ол үшін 254-ші кранды бірінші позицияға алып, екінші цилиндрдегі ауаны қосып береміз. Қысым өңгеден түскен кезінде доңғалақтар жұмыс қысып тұрған колодкалар азырап доңғалақ жұбын босатады. Содан кейін жүретінімізді ескерту үшін бір ұзынды үш береміз. Және контроллерді реверсивті тұтпасын алдыға қойып, контроллермен позиция береміз. Мысалға қазір контроллерді бірінші позицияға қойған кезімізде, біздің жүргізіп тұрған жылдамдығымыз 5 км сағатына. Рұқсат берілген жылдамдық 40 км сағатына. Өзімізге қажетті жылдамдықты контроллер штурвалын ауыстырып, қабылдаймыз. Қазір екінші позицияға көштік. Үшінші позицияға көштік. Егер жылдамдығы бір жетпіс болса, контроллер нөл позиция қойып, тепловоз өз бағытымен жүреді. Құрақ дұрыс пайда болғанда, құрағы тегілерін басамыз. Ол жаңа машинистің
тепловозды басқарып отырғанын тексеріп отыр. Тоқтаған кезімізде контролдерді ноль позиция қоямыз, реверстивті тұтқаны нейтралды позиция қоямыз. Содан кейін номер шарты 254 экранды жұмыс позиция қойып, тепловозды тоқтатамыз. Тоқтағаннан кейін тоқтатуымызды ескерту үшін үш сұрақ дұрыс береміз. Тепловоз машинисті жаңағы бағдарламаға келгеннен кейін осы жұмысы бойынша станция кезекшісіне ескертеді. Станция кезекшісі әрі қарай басқа маршрутты басқарып, сол тепловоз бойынша тепловозды сол маршрутқа жібереді. Енді қазір вагон қараушысының жұмысын қарап жүрейік. Егер сол тепловозды вагон қараушысы жіберетін болса, біз мына немен сол светофорға вагон қараушысын жібереміз. Вагон қараушысы тепловоздың турасына келді. Тепловоздың айналасын қарап шығады. Және станция кезекшісінің бұйрығына сәйкес тепловозға орналасады. Енді станция кезекшісі келесі жұмыстарды орындау үшін тағы да жаңағыдай маршрутты құрастырып, сол бойынша маневрлық жұмыстарды орындайды. Және құрамға болған кезде ол жаңағы құрамның қосылуы, тепловоздың құрамы ажыратылуы, жаңағы сұңқақтардың қосылуы осы ERP-ті бақылайды. Сосын жұмыстарды аяқтап болғаннан кейін онда протокол орын, сол протокол бойынша машинистің жіберген қателіктері соған қойылған балдар көрсетеді. Осымен қысқаша баяндама аяқталды. Сіздерді мына торлистен қондырғы тренажерлық кешенін жұмысымен таныстырдым. Бізде енді қазіргі COVID-19 індетіне байланысты тренажерлық кешенді қазір осында қолдануға мүмкіндік жоқ. Біздің оқушыларымыз осы кабинетті әртүрлі видео материалдар дайындап, бейне материалдар дайындап, соларды оқушыларға жіберіп, сол бойынша қашықтан сабақтарды өткізді. Назар аударғандарыңызға рахмет. И звук. Все, поехали. Практикалық жұмысымыз жалғастырамыз. Қазір біздер пойыздар қабылдап жөнелту бойынша арнай жабдықталған лабораторлық кабинеттеміз. Бұл кабинет меңгерушісі Дана Ажыгалиевна, біздің жас оқытушымыз. Бірнеше рет шетелдерде курстан өтіп қайтты. Кабинет жөнінде және құрылғылар жөнінде толық сіздерге ақпарат береді. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Біздер бүгін станция және перегон тендер атты практикалық бөлімімізді бастаймыз. Енді біздің лабораторияда пойыздарды қабылдау жөнелту бойынша техникалық орындау лабораториясы негізгі бөлімінде станция және перегон тендер атты 3D макет орналасқан. Көріп тұрсаңыздар, 3D макет 2 жол телімінен тұрады. Бірінші жол телімі 2 жолды, екінші жол телімі 1 жолды. Екі жолды жол телімі бізде автоблокировкамен жабдықталған, бір жолды жол телімі жартылай автоблокировкамен жабдықталған. Біздің студенттеріміз жалпы визуалды түрде ең алғашқы, мысалы екінші курста визуалды түрде темір жол құрылысымен онда орналасқан барлық техникалық құрылғылар, ол бағыттама бұрмасы, бағдаршамдар, олардың көрсеткіштері, жасанды құрылыстар, көпір, жол өткелі, осы барлық техникалық құрылғылармен визуалды түрде танысуға мүмкіндік алады. Сонымен қатар, осы 3D макеттің екі жағында
батыс және шығыс жағынан батыс станциясы, шығыс жағынан шығыс станциясы екі пульт таблосы орналасқан. Яғни бұл үш макетте үш жұмыс орны қарастырылған. Екі пульт таблосында екі станция кезекшісінің жұмыс орны және де поезды арнайы басқаратын пульт. Бұл жерде жол машинистінің жұмыс орны қарастырылған. Алдын ала студенттеріміз теориялық мәліметті алдын ала біліп, одан кейін барып, жаңағы пульт таблоларда маршруттарды, поезды қабылдау, жөнелту, өткізу бойынша маршруттарды қалай дайындаймыз, сөйлесу регламенті қалай, тәртібімен, ережесімен толық танысқаннан кейін осы жұмыс орындарына келуге мүмкіндік беріледі. Одан кейін жол машинисті арнайы берілген бұйрық бойынша локомотивті жүргізуге мүмкіндік алады. Сіздерге локомотивтің жол телімі бойынша жүрісін көрсетуге рұқсат берді. Әрине, алдын ала маршруттар дұрыс дайындалу керек. Қаншалықты маршрут дұрыс дайындалды? Сол бойынша ашылады. Осы үш макет арқылы біздің студенттеріміз поездарды қабылдау, жөнелту, өткізу бойынша өз кәсіби дағдыларын қалыптастырады. Келесі назар аударатын болса, ол бізге имитациялық тренажер станция кезекшісінің автоматтандырылған жұмыс орны. Көріп тұрсаңыздар, пульт табло негізгі екі пульттен тұрады. Үстіңгі бөлігінде экран көрсетілген, және экранда бізде жолдың сызбалары көрсетілген, жолдың схемасы көрсетілген. Яғни бұл жерде де станция кезекшісі экранда көрсетілген барлық жасанды құрылыстарды, вагон депосы, локомотив депосы, бағыттама бұрмалары, жолдар, бағдаршамдар барлығын көруге мүмкіндік алады. Және де екінші бөлігінде бізде басқару негізгі пульті бар. Басқару пульті бағдаршамдарды, пойызды бағдаршамдарды және маневр бағдаршамдарын ашуға мүмкіндік береді. Одан кейін маршруттарды тоқтату, наборды тоқтату және де басқа да қосымша, мысалы бағыттама бұрмаларын бағыттарын тексеру бойынша қосымша батырмалар бар. Енді бұл пульт табло арқылы станция кезекшісінің автоматтандырылған жұмыс орнында бізде пойызды қабылдап көрсетеміз. Студенттеріміз арнайы осы жұмыс орнында отырып негізгі пойыздарды қабылдау, жөнелту және өткізу маршруттарын дайындайды. Егер де пойызды қабылдайтын болсақ, ең алдымен біз жолды таңдаймыз. Жол таңдаған кезде пойыздың категориясына мән береміз және жолдың бостығына мән береміз. Мысалы, екінші жолға пойыз қабылдайық. Ең алдымен маршруттың басын белгілейміз және де осы жолға келетін барлық бағыттама бұрмалар автоматты түрде бұрылып және де маневр жұмысын тоқтатуымыз керек. Содан кейін маршруттың соңын белгілейміз. Ч2 бағдаршамын басамыз. Қарап тұрсаңыздар, қызыл жанған бағдаршам бізде жасылға боялды және де сары жолақ көрді. Бұл бізде маршруттың белгісін білдіреді. Яғни осы жолақ бойынша пойыздың нақты жүрісін көріп отырмыз. Станция кезекшісінің жолға шығып пойыздың келуін қараудың қажеті жоқ. Бәрі автоматтандырылған, сондықтан пойыздың келгенін көріп тұрмыз. Екінші жолда яғни бұл жерде жол бос емес, пойыз тұр дегенді білдіреді. Енді осы пойызды жөнелтуге яғни бізде Ч2 бағдаршамын ашамыз, одан кейін енді бағдаршамы арқылы жөнелтеміз. Көріп тұрғандарымыздай бағдаршам жасылғанда және сары мен маршрут көрсетілді. Одан кейін қазір біз пойыздың нақты осы уақытта жүрісін көріп отырамыз. Пойызымыз станциядан жөнелтілді.
қайтадан бағдаршам бізде жабылды. Осы дағыларды, яғни пойызда қабылдау, жөнелту, өткізу бойынша дағыларды осы студенттеріміз тәжірибе жүзінде осы лабораторияда нақты бұлтабуда отырып жұмыс жасайды. Және де тағы бір айтатын маңызды нәрсе, яғни бұлтабуы станциядағы станция кезекшісінің барлық автоматтандырған жұмыс орнының барлық функциясын толықты айталай. Яғни біздің студенттер станцияға келген кезде толық тәжірибеден өтіп, нақты бұлтабуыны қалай пайдалану керек, соның барлығын біліп шығады. Енді келесі, біз нақты бүгінгі онлайн семинарымыз қашықтан білім беру. Қашықтан білім беруде отырғанымыз әртүрлі жаңа оқыту технологияларын біз қарастырамыз. Соның негізінде, мысалы, кілем оқыту технологиясы. Негізінен бұл бізде ағылшын тілін арнайы пәндерде кіріктіріп оқыту технологиясы болып есептелінеді. Яғни көбіміз осы технологияны пайдаланып жүрміз. Және де осы кілем технологиясы арқылы сабақты толықтай алшын тілінде емес, тек қана кейбір элементтерді пайдалануға мүмкіндік бар. Биыл технологиясы 4S арқылы бізде жүзеге асады. Бірінші S content, екінші S communication, үшінші S cognition, бірінші S culture. Контентте отырғанымыз сабақтың мазмұны, яғни ол толықтай заманауи болуы қажет. Communication, сабақта біз толықтай қарым-қатынасты орнатуымыз керек. Cognition, яғни ойлау қабілеттерін арттырамыз, және culture ол басқа пәнді кіріп тұру арқылы басқа пәннің басқа елдің мәдениетін білуіміз қажет. Негізгі бізде тыңдау, ойлау, жаңағы сөйлеу, жазу негізгі осы дағдыларды қалыптастыруымыз қажет. Және де біз көбінесе негізгі терминдерді беру арқылы, мысалы, вагон десек, вагон, локомотив десек, локомотив, теміржол десек, рейлроуд, рейлроуд, осылай сөздерді, терминдерді білу арқылы береміз. Және де сонымен қатар, кахут, кюзлы, әртүрлі цифрлық технологияларды пайдалану арқылы жүзеге асырылады. Сонымен қатар, қарапайым сөздерді де қолдануымызға болады. Мысалы, тамаша жұмыс, жақсы жұмыс жасадым деген кезде, well done, excellent деген сияқты қарапайым сөздерді студентпен қарым-қатынас кезінде жүзеге асыруға болады. Негізгі осы лабораторияда біздер студенттеріміздің поезд диспетчері, маневр диспетчері, станция кезекшісі, товарный кассир, жаңағы билетный кассир, осындай мамандықтағы студенттерді даярлаймыз. Енді кішкене әртістер экскурсия ретінде сіздермен тағы да жүздесейін. Мына осы көріп тұрған кабинеттеріміз осы жердегі бізде тәжірибелік орталық болып есептелінеді. Ана шектен бастап мына шекке дейін барлығы теміржол мамандықтарына арналған лабораториялық кабинеттер, яғни лабораториялық орталық. Енді өздеріңіз көріп тұрсыздар, бағана біздер автоматика мамандығы бойынша кабинетті көрдік, тепловоз машинисті және вагонниктердің кабинетін көрдік, және дежурный станцияның мамандығы бойынша кабинетті көрдік. Енді вагон құрылымы бойынша, вагонниктер мамандығы бойынша кішкене кабинетті қарап жіберейік. Кабинет меңгерушісі Абдуллина Дариға Шайдықызы. Саламаттар ма, әріптестер. Бүгінгі қашықтан оқыту технологиясы әдісі бойынша осы вагондар құрылысы жөніндегі негізгі бөлшектерін түсіндіру жөнінде осы алдарыңызда тұрған интерактивтік ақпараттық бағдарлама кешені. Бұл кешенге тоқтала кетсем, бұл кешен екі әдіспен басқарылады. Бірінші әдіс, яғни қолдың инверсиясы арқылы басқарылса, екінші өзі арнайы
планшеттер арқылы басқарылады. Енді бұл аппараттарды басқарады. Енді камера бар ма? Келіссөздері осы вагондардың негізгі бөлшектерін түсіндіру кезінде негізгі бөлшектерін бірнеше градуста айналдырып түсіндіру арқылы толық түсіндіруге мүмкіндік береді. Енді алдарыңыздан интерактивтік материалды бастамас бұрын біз қолдың энергиясы арқылы бастырамыз. Мүмкін. Осы өзі белгілі бір қашықтықтан қолдың энергиясы арқылы осы вагонның негізгі бөлшектерін таңдаймыз. Мысалы, жүк вагондарына келсек, Мына жүк вагондарының қазір жүру бөлігін таңдаймыз. Жүру бөлігін таңдаймыз. Яғни оның ішінен қай бөлігіне келеміз жоспар бойынша, соны түсіндіруге болады. Яғни арбашамыз. Он сегізде жүз арбашасын таңдаймыз. Яғни жоспар бойынша, сол он сегізде жүз арбашасын түсіндіру кезінде әр бөлшегін осы қолдың инвенциясы арқылы түсіндіруге мүмкіндік болады. Мен 1800 арбашасы, бұның әр бөлшегін түсіндіру кезінде, балдарға түсіндірген кезде, осы негізгі бөлшектерін айтқан кезде әртүрлі түске боялады. Яғни мына қостан баланың қапталдарын бұлардың сүзген кезде, ол осы бірнеше түстер арқылы бояу арқылы балдар қай бөлшегін түсіндіріп жатқан жөнінде. Сонымен қатар осы арбашалардың негізгі бөлшектерін шашу процесі кезінде. Осы процестерді шашу кезінде біздер әр бөлшегін бірнеше градусқа бұру арқылы балдарға түсіндіруге өте керемет мүмкіндік. Яғни мұны біздер осыған дейін презентациялық материал арқылы түсіндірген болсақ, қазіргі таңда осы кешенді бағдарлама арқылы мына вагонның ішкі рамасының біз мына негізгі бөлшектердің ішкі жағын осы бірнеше градусқа бұру арқылы түсіндіруге үлкен мүмкіндік беріліп жатыр. Мысалы, бізде оған дейін бізде түсіндірген кезде қапталдар амбарын тек ішкі бөлігін ғана көрсете алсақ, қазіргі таңда бізде бірнеше бөлікте осы қолдың энергиясы арқылы арбашаның бөліктерін бірнеше градусқа бөлу арқылы негізгі бөлшектерді түсіндіре аламыз. Сонымен қатар әр бөлшегін түсіндіріп кеткенде, жаңағы айтып кеткендей, негізгі бөлшектерін түсіндірген кезде әртүрлі түстерге боялады дедім. Сонымен қатар ішкі рамасының астыңғы бөліктерін орналасу жерлерін түсіндірген кезде әр бөлшегі бірнеше түске боялып, сонымен қатар боялғаннан кейін оны әрқайсы бөлшектерін теріп жинақтау процесі жүреді. Адамдар жүйкесін қабылдамай отыр. Міне, надрессорная балка, неміс надрессорная балканың өзі шашылды. Оның әр бөлшегі, яғни подпятник дейміз, осы подпятник арбашаның үстіне қозырты отырғызатын жері шкворинмен бірге түсіндіріп жатқан кезде сол бөлшегі көрсетіліп анықталып кетеді. Сол надрессорный балкон үстінде бізде сырғыма дейміз, яғни қозырты қапталдар арқылы сол сырғымаларды көрсетеді. Сонымен қатар осы негізгі бөлшектің жаңа соққыны жеңілдету үшін ұрсылдық үрмелердің негізгі бөлшектері шашылады. Қолмен басқаруға болады, қолмен әсімен, сонымен қатар жаңа айтып кеткендей, негізі арнайы планшет арқылы түсіндіруге болады, көрсетуге болады.
Яны осы арнайы үйеткаталық серпек пружинларды әр бөлшегін сонымен қатар ішкі сұртқы пружинларды орналасын осы қолдың көмегімен балдарға көрсетуге көмегіп болады. Келесі кабинет мехатроникаға арналған, бұл жерде автоматика және асыл мамандығы бойынша жабдықталған кабинет. Кабинет меңгерушісі өзіміздің түлегіміз, бүгінгі таңда оқушымыз, арнайы пән оқытушысы Жасұлан Қанатұлы. Осы қашықтықтан оқуды байланысты мен сіздерді мехатроника саласына білім түсіндіріп өтейін деп едім. Білім түсіндіріп тәжірибе жүзінде көрсетіп өтейін деп едім. Осы мехатроника саласына мен 2017 жылы алғаш рет болысымызге қатысып мехатроника саласын таңдаған боламын. Қазіргі таңда сол мехатроника саласына студенттерді дайындап жүрмін. Менде қазір екі студентім бар, ол біреуі Никита, ол менде программалар үйретем, екіншісі ол менде Надир, ол менің борышым. Яғни мехатроника құрастырады. Қазір сізді мехатроника станциясына бір таныстырып өтейін деймін толығырақ. Бұл қазір таңда тұрған мехатроника станциясы, төрт станция, барын бірге атқан кезде ол бізде прием подготовки жаңа мысалы айтсам прием подготовки заготовок и прием отправки. Соларды қазір біртіндеп таныстырып өтейін. Ең бір станциямыз ол біз прием подачи заготовок. Заготовок дейміз ол бізде крышка. Осы крышка бізде конвейерге түседі. Конвейер дейміз ол бізде дорожка. Дорожка арқылы екінші станциямызға келеді. Екінші станциямыз ол прием обработки заготовки. Яғни заготовкамызға бізге керек материалымыз салады. Мысалы материал әртүрлі бөлінеді. Там бидай болсын, күріш болсын, арпа болсын. А бізде мына жақта тар тұр. Осы крышкамызға қазір тары салып береді, осы тәжірибе жүзінде қазір көрсетемін. Осы станцияда тары салып болғаннан кейін оны кеңайта, дорожка арқылы кеңайта жүріп, біздің үшінші станциямызға келеді. Үшінші станциямыз ол біздің крышкамыз жауап береді, яғни прием закрывание крышки дейміз. Станцияға келіп крышкамыз жауап береді да, дальше конвейеріміз жүріп, соңғысы бізде упаковка дейміз, яғни крышкамызды жауылған заготовка ішінен бар, дайын материалды қорабына салып береді да, уже дайын зауыттарға жібереді, яғни сатылымға жібереді. Қазір мен сізге осы тәжірибе жүзінде көрсетілген біз үшін станциямыз программамыз енгізілген. Қазір мен студентіме задание беріп, соны сізге тәжірибе жүзінде көрсетемін. Никита? Бұл мен Никитам, біздің колледждің студентіміз, бұйырса WorldSkills-ке дайындап жүр. Үшін станцияға мен саған задание түсіндірейін. Үшін станциямыз біздің крышкамыз дорожка конвейерге. Конвейер келгеннен бізге стоп беріп, стопқа бір секунд тоқтайды. Одан кейін сепаратор келіп тоқтап, крышкамызға жаңа цилиндр стоп выдвигается, цилиндр шығады, стоп вниз опускается, присасывает, обратно в свою исходную позицию идет, потом крышка закрывает, после этого конвейер идет дальше в дорожку. Если есть вопросы? Если нет вопросов, можешь садиться в свою программу, писать свою программу. Егер біздің Никитаның программамызды көргіңіз келсе, қай жақтан біздің программамыз жазып алған кезде, ол бізде ажамына камера бар, актерге имейлді мехатроника деген жазылу бар, соған веб-камерамызды қосып қарасаңыз бар, Никитамыз қалай программа енгізеді. Жақсы, біз келесіміз менің екінші студентіме задание бергім келеді. Пока оған көрсетпей, мен оған осы станциядан бір-екі ақауын алыпсам, сол ақауын шығарып, біздің мәнденіміз сол ақауды табу керек. Оған көрсетпес, сіздер көзінше мен оған жауамда, мынақтағы задание берейін деп едім, оған мәнденімді көрсетпей. Мен қазір данный момент нема шлангтарын алып жатырмын. Көп тұрғандай, сіздердің көзінше нема шлангтарды алып, оны қорапты салып.
коробка салып, задание берем. Мен екі студентіме задание дайындап қойдым. Әдет, келсеңіз болады. Бұл да біздің колледжіміздің студенті, сізге задание. Мен бұл бірінші деген стартадан ақаулық шарпын, сен осы ақаулық тауып, өзің шығару керек. Іске кіресең болады. Егер Надердің сіз қалай сборка жасау қалан көріңіз келсе, камера бесплатный деген шара бар. Именно Надерді түсіп, қалай жасау қалан ешкім оған ешіне бүгін түспей. Және Надердің біздің керек инструменттер, яғни тоубокс дейміз, ол скиллске оған қатысты, керек инструменттер ода дайын тұр. Керегі оған шыққана қысқышпен, яғни пассатижбен, және хомуттар керек болады. Одан артық ештеңе керек емес. Және Надердіңіз жұмыс жатқан қысқын қарасаңыз болады, тамашалап. Егер сұрақтарыңыз болса, сұрағыңыз қойсаңыз болады, мен сізге айтам барлығын. Қазір өз борпысын жинап болғаннан кейін біз тәжірибе жүзінде циклды қосамыз. Осы цикл жұмыс жасау керек, яғни біздің заготовкамыз конвейерге түсіп, дорожкамен жүріп, екінші заданиеға барып, прием заготовкаға заттарын салып, кейін арқылы конвейер арқылы қайтып келіп, үшінші дорожкаға түсіп, үшінші дорожка арқылы біздің крышкамыз жауып, келесі заданиеге өту керек. Бізде осы күн станцияда әрбір станцияның өзінің, яғни бір сүйінің миы бар. Миы дейміз ПЛК-лар. ПЛК-лар ол бізде бұне тұр, ПЛК. Яғни миы осы арқылы программ бүгізілет. Арт жағында да тұр ПЛК-лар. Әрбір станцияда бір-бір ПЛК-дан тұрады. Қазір осы сүйіншеріміз болғаннан кейін, программа емес болғаннан кейін, бос жинап болғаннан кейін, барын ақаулыққа тексереміз, біздің сборшықтың қалай жинаған тәжірибе түрде көреміз, ақаулығын шығарамыз, және ГОС программамыз дұрыс жасады ма, мысалы жоқ па, хамуты ақаты тақылған ма, тақылмаған ба, соңғы барын тексереміз. Тағы да бір түндіру үшін. Қазір осы циклды біз қосамыз, яғни крышка, заготовка, дарушке түсіп, екінші задания барып, екінші заданиядан ол өзің обработка станцияға барып, станциясына керек заттың мөлшерін алып, кейін арқылы дарушке конвейерге түсіп, үшінші дарушке келіп, сепаратор арқылы біздің крышкамызды жауып, төртісі станцияға жүру керек. Аминатта біз Никитамыз программы пилотына жаласаң болады. Бұл бізде программа Siemens Simatic. Степ 15-ті версия 40 арқылы программы қалай жазылатқанын көрсең болады. Тамыш алысаң болады. Сұрақтарын болса, сұрақтар қойсаңыз болады. Тағы да бір түсіндіре өтсек, біздер шыққан екі станциямыз программыз енгізілген, үшінші станция программы енгізілген. Осы үшінші станция біздің Никитамыз программы енгізіватыр. Төртінші станция біз әлі келуге ерте бізге. Пока осы станциямен жұмыс жасаймыз. Никита, біз Надеріміз болған жақ. Надерді бір тексеріп шықсақ. Мен бір тексеріп. Ақаулығын тағып, яғни пневмошлангрен жалғады. Пневмошлангрен дұрыс жалғады ма? Мен қарап шығайын. Яғни бізде воздух подается через распределительный воздух. Бізде воздух қазданы момент ішінен жоқ.
енді озық ішіне бар. Ешқандай ақаулық тұрған жоқ. Бәрі керемет, бәрі тамаша. Бүкіл стандартына сай хамуттар дейтін теріс бабочка тағылып тұр. Ешқайсы жұмысы, ешқайсының кедері көріп тұрған жоқ. Және де екінші заданиеда өзің ақаулығын тауып, мен мына жақта прием подачи заготовканың ішіне салып беретін крупаны мен алып тастағанмын. Өз орнына келіп салып берді. Өз ақаулығын тауып, жарайсың, мына жер отыра бересің болады. Мен Никита. А? Белка? А, хорошо. Программа, енді біздің Никитамыз программа енгізейін деп жатыр. Ол біздің программа через сетевой хаб арқылы программа енгізіледі, яғни біздің артымызда ФЛК бар, сол ФЛК бар болса. Все, программа будет. Со, біздің Никитамыз программа енгізді. Енді сізде тәжірибе жүзінде көрсетейін деп едім. Қазір мен кнопка старта басқан кезде біздің магазинінен дайын заготовка шығады, оны пнемо цилиндр оны қысып алып дорожкаға береді. Дорожка арқылы біздің екінші станцияға барып, екінші станция біздің жаңағы беретін өзінің обработкаға келеді. Мен кнопканы басамын. Егер көріп тұрса, кнопканы басамын, старты кетті. Біздіңта обработка жүріп баратын, яғни екіншісі не екіншісі адан келіп, бізді пневмоцилиндр оны қысып, станция обработка жіберді. Станция обработка керек мөлшер тарысын, яғни тақсан салып берді. Одан кейін кеңарты түсіп, через дорожка арқылы кеңарты қайтып барады. Яғни енді келесі үшінші задание бар үшін бізде цилиндрымыз қысты, үшінші дорожка жіберді. Яғни мен жаңа ұсынып айтқанда стоперді бір секунд қысады, одан кейін сепаратор келеді, сепаратор арқылы цилиндр шығады, трешокты қысады, трешокты ішіне арқатады, жіберіп трешоктен жауап береді. Одан кейін сепаратор жіберіп, дорожка төртінші задание келеді. Осымен біздің заданиеміз бітті, біз төртінші станцияға әлі келген жоқпыз. Назар аударғаныңызға көп рахмет, сұрақтарыңыз болса, қойсаңыз болады. Назар аударғаныңызға көп рахмет, осымен біздің станция көрсету аяқталды. Келесі бөлім бұл онлайн сабақ, яғни қашықтықтан оқыту бойынша онлайн сабақ бізде асыл мамандығы бойынша арнайы пән оқытушысы Мұхамбетова өзінің бүгінгі сабағын көрсетеді. Қазіргі таңда пандемияны тынышталамыз. Сабақ басталды, асып отырды, тынышталамыз. Сабақ басталды. Саламатсыздар ма? Қазіргі таңда пандемия жағдайына байланысты біздің ең бірінші құндылығымыз адамзат болғасын жерде біз сіздерді қашықтықтан оқытуды қашықтықтан білім беру технологиясын пайдаланып, Zoom арқылы, EduBeach бағдарламасы арқылы сіздермен байланысқа шығып отырмыз. Оны сіздер білесіздер.
Және біз үшін студенттеріміздің өмірі маңызды, денсаулығы маңызды. Олай болса, бүгінгі барлығы сабаққа дайынсыз ба? Ағылыңыз бір. Сабаққа дайынсыз ба? Олай болса, бүгінгі сабағымыз Эдупейдж. Бүгінгі сабағымыз БОПС. Әдістемесі арқылы. Тақырыбымыз. Тақырыбымыз доғалы болып үшін автоматтандыру. Доғалы болып үшін автоматтандыру. Яғни біз осы уақытқа дейін біліп келдік, студенттер біз осы уақытқа дейін білеміз. Доғалы балықты пешін, яғни болатты, қандай әдістермен балықты аламыз? Саламатсыздар ма, менің аты жөнім Таңберген Мағнұр. Бұл сұрақтың жауабын айтамысам, үш әдістер бар. Қазіргі мекемелерде болат өндіру негізгі үш процеспен іске асырылады. Оларды атай өтсек, мортендік, конвертерлік және де доғалық пештік. Дұрыс айтасыз. Олай болса, бүгінгі өтетін тақырыбымыз сол. Жаңа сіз айтып кеткенде, болат өндіру әдісінің үш әдісі бар дедіңіздер. Конвертерлік, мортендік және доғалы болат балқыту пеші. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз біздің доғалы болат балқыту пеші. Доғалы болат балқыту пешін автоматтандыру. Яғни доғалы болат балқыту пеші дегеніміз негізі шойынды болатты өндіретін үлкен пеш болып табылады. Міне пештің құрылысы. Міне пештің құрылысы, яғни пештің өзі негізгі құрылысы. Бұл пештің басқа екі пештен ерекшелігі электродтармен қыздырылатын пеш болып табылады. Ол электрод бізде тоқпен қыздырылады. Яғни тоқты біз трансформатордан аламыз. Енді айта кетейік, сіздерге сұрақ. Трансформатор деген бізде кім айтады? Электр энергиясын жабдықтайтын негізгі компоненттердің бірі болып табылады. Трансформатордың жұмыс істеу негізі 1831 жылы. Жақсы рахмет, Ғанибек. Жақсы рахмет. Келесі. Мынау негізі доғалы болат балқыту пешінің құрылысы, жалпы сыртқы көне келбеті қандай болатын. Енді мынау доғалы болат балқыту пешінің жұмыс жасау принципі. Яғни бізде болат келеді, жүктемеге жүктеледі, болат не? Көріп отырсыздар ғой экранды, загрузка деп тұр, яғни жүктелгеннен кейін бункерге түскен болатымыз конвейерлік ленталар арқылы өтіп, мына пешке түседі. Пештің аты болат балқыту доғалы болат балқыту пеші. Міне жаңа айтып өткенде үш электродымыз бар. Сол үш электродымыз арқылы қыздырылып, болат балқытылады. Мәселе міне трансформатор көрсіз, трансформатор арқылы кабельдер арқылы, міне тоқ кабельдер арқылы беріліп, электродқа беріледі, сол электрод арқылы болатымыз қыздырылады, яғни ерітіледі. Нәтижесінде осылардың барлығын мына жерде көріп отырсаңыздар, төрт бұрышты контроллерлер тұр. Осылардың барлығын бақылау отыратын микропроцессорлы құрылғы контроллер бар. Яғни кернеу өсіп кеткен жағдайда, кернеу азайып кеткен жағдайда өзі контроль жасап, бізге мәлімет беріп отырады, яғни операторға мәлімет беріп отырады. Мынау міне оператордың жұмыс орны. Оператор отырып осы жақта ана өндірісте болып жатқан жағдайдың барлығын біліп бақылап отырады. Мынау Arduino микропроцессорлық құрылғысы.
Енді сіздерді назарларыңызды техникалық оқыту құралына аударам. Осы бізде слайдта көргендеріңізді енді мен сіздерде стендке көруге шақырамын. Мынау дұғалы болат басты бешін автоматтан бұры стенді. Бұл стенді негізі жаңа сіздерге айтып кеткенде міне пешіміз бір және үш электродымыз бір. Кондейлік ленталар тұр, жаңа мен сіздерге түсіндіріп кеткенде кондейлік ленталарымыз тұр. Сонымен қатар бункерді біз электромагнит арқылы алып, яғни жүктемеміз келіп, конвейер ленталарға түсіп, нәтижесінде бункер қазанға келіп түсіп, қыздырылады. Осылардың барлығын автоматтандырып басқарып отыратын, міне тоқ беріп отыратын трансформаторымыз бар. Осылардың, яғни оператормен жұмыс орнын байланыстырып тұратын негізгі құрылғы Arduino микропроцессорлық құрылғысы арқылы біз оператор екеуін байланыстырып отырып. Мысалы, мына жерде оператор отыратын болса, жұмысты бастаймыз. Жұмыс басталды міне. Трансформатор қосылды, конвейер қыздырылып жатыр. Яғни бункер келгеннен кейін, бункерден түскен болат келеді, мына жерде қыздырылып, конвейер арқылы пешке түседі. Міне, болат қыздырылу процесі басталған кезде біздің болатымызда жас қызыл шам жанып тұр. Қай жерде электродтардың қызыл шамдары жанып тұр міне. Яғни электрод келіп түсіп, процесс басталып болып жатыр. Экранда да оператор көріп отырады. Экранда да міне жақта болып жатқандарды экранда қыздырылып жатқандығы туралы мәлімет беріп тұрады. Мен оператор болсам, соның бәрін бақылап қарап отырамын. Осылардың барлығын байланыстырып отыратын Arduino микропроцессорлық құрылғысы. Болат балқытылғаннан кейін бізде процесс тоқтатылады. Келесі назарларыңызды екінші техникалық құрал, яғни жаңа пештің өзін арнайы біз бір бөлек қылып макет қылып тағы да дайындадық сіздерге. Ол жаңағы айтып өткендей пешіміз. Мына макетімізде доғалы болат балқыту пешін. Бұл да оператордың көмегімен экранда, яғни пеште қалай жүріп жатыр, тоғы, кернеуі, температурасы қалай жүріп жатыр, соның бәрін бақылап отыратын оператор жұмысын бастайды. Міне электрод түсті, болатымыз қыздырылып жатыр. Экранда бізде көрсетіп тұр, қанша градуста міне температурасы. Негізі бұл қазан құрылғылары 1000-1200 Цельсия градуста қыздырылады. 2000 жоғарғы температурасы 2000 Цельсия градуста қыздырылады. Не қазы көрсек, қараңыздар, 2000 Цельсия градусқа келген кезде автомат түрде біз тоқтатамыз. Яғни мына жерде бізде қыздырылған пешті уклон арқылы дайындамаларға құйып жібереді. Мына жақта экранда да көрсетіліп тұр міне. Уклондар арқылы мына жақта да жанып тұр, мынау жанып тұр. Яғни бұларды бұл макеттердің барлығын сіздерге бізде нақты дипломдық жобада бітіруші түлектеріміз дайындап кетті өзінің. Нәтижесінде Arduino микропроцессор құрылғыны жұмыс жасауын, атқарылатын қызметін барлығын оқу нәтижесінде біз нақты дипломдық жобаларды осындай үлкен сабақта пайдаланатын макеттер техникалық оқыту құралдарын біз шығарып жатырмыз. Енді қосымшалайтын болсақ, балдар, студенттер, сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақты ма? Сұрақ бар ма? Қандай сұрақтарыңыз бар?
Майя Нуртай, менде сұрақ бар. Мана атымен микропроцессорлы құрылғы айттыңыз ғой. Сол құрылғысын тек тоқа болады, бақыту пешінде қолдануға бола ма, деп басқа да құрылғыларда қолдануға бола ма? Жоқ, әрине бізде басқа да бұл жалғыз Arduino микропроцессорлы құрылғымен бірнеше автоматтандыру құрылғысын жасауға болады. Келесі. Айнұр тағыза. Arduino кіріс сигналы қайда келеді және шығыс сигналы қайда барады? Arduino-ға кіріс сигналы деген сол датчиктен келеді, яғни датчик мәлімет бергеннен кейін Arduino-ға мәлімет болып барады. Жасы шығыс сигналы атқарушы механизмге сигнал болып барады, яғни атқарушы механизмге Arduino команда беріп отырады. Түсінікті ма? Түсінікті, иә. Енді мен сіздерге мынау екінші бөлімнің біз күнделікті менеджер я эксперт бағдарламасы арқылы мен сіздерге тапсырма беремін, сіздер маған соны қайталап қайтарып жібересіздер. Бүгінгі тақырып кері байлар яғни. Бүгінгі тақырыбымызға мен сіздерге барлығымыз EduPage-ге қараймыз, білеміз, EduPage-ге кіреміз. Не, бүгін 22-сі саланы технологиялық процесін автоматтандыру, тақырымыз доғалы болат балықты пешін автоматтандыру. Мен сіздерге EduPage-ге жүктеп қойдым. Бүгінгі лекцияны жүктеп қойдым, видеороликін және тапсырмалары, бақылау сұрақтары мен сәйкестендіру тесттерін беріп қойдым. Сол бойынша орындап, маған EduPage-ге загрузка жүріп жатыр. EduPage-ге күнделікті дегідей кейін қарай ответін беріп, жауабын беріп отырасыздар. Енді бүгінгі тақырыбымызды орындайтын болсам, автоматтандыру деген біз білеміз, иә, бізде мамандығымызды білеміз, автоматтандыру және басқару, оның ішінде металлургияны басқару, энергетиканы автоматтандыру. Сол себептен бізде энергия, металлургия дегеніміз, мен сіздерге негізі көрсетіп жатырмын, металл өндіретін үлкен зауыттарды автоматтандыру. Біздің мақсатымыз соны алыс қашықтықтан басқарып автоматтандырып, бақылап, басқаруды айтамыз, бақылау және басқаруды айтамыз. Неге ашылды сіздерге? EduPage-ге бердім. Әже, қалшық қояйын қазір міне. Уведомить етіп бастым қалшықпен, яғни сіздерге көрсетіліп тұрады. Тапсырма доғалы балқыту пешін автоматтандыру бердім, және слайдтарыңызды салдым, лекцияларыңызды салдым, бақылау сұрақтар салды, және видеороликтеріңіз салынды. Осы бойынша маған қорытындылап нәтижесін EduPage-ге кері байланысқа шығамыз. Енді кешегі тапсырма бойынша мен бағалап кетем, яғни бүгінгі ненің қорытындысымен. Міне 22-сі доғалы балқыту пеші. Жаңа мен сұрақ қойдым, трансформатор деген біз не? Алпысбай Ғанибет сұра жауап берді, жарай сізге. Бағалайым сізді. Келесі, және активні қатыстыңыз, рахмет. Келесі, Камила. Сағнаева Камила, сұрақ қойдыңыз, жақсы, рахмет. Одан кейін, Ақнұр. Ақнұр ең бірінші жауап берді, яғни доғалы болат балқыту пеші. Болат өндіргенде, неше түрі бар дегенде, Ақнұр жауап берді, жақсы, әдісі бар дегенде. Жарайсыз, келесі, бізде жауап берген Перизат, деп. Перизат.
Перизат, жарайсыз. Мен осылай бағалайым. Енді қалғанын сіздерді үтіп-пенші күтем. Жауаптарыңызды күтем. Рахмет, сау болыңыздар. Аяқталған жақсы, рахмет, сау болыңыз. Рахмет, Баян Нұртайқызы, рахмет. Аға, енді құрметті әріптестер, осымен бүгінгі семинар практикумыз аяқталды. Барлығыңызға, назарларыңызға көп-көп рахмет. Енді жаңа чатқа жазып бердім, хабарландыруды оқып отқан шығарсыздар. Егер ұсыныс сындарыңыз болса, чатқа жазуға болады, және әкімшілік тарапынан Атырау политехникалық жоғары колледжінің әкімшілік тарапынан сөз алам деушілер болса, ол кісілерге сөз беріледі. Және чатқа тағы бір хабарлама жібердім. Мүмкін болса, барлығыңыз экрандарыңызды ашып, артық суреттерді алып тастаңыздар жақсы болар еді. Мен бұның өзі тарих қой. Бұның өзі тарих. Әлеуметтік желіге салғаннан бөлек, естелік қой бұның өзі. Осындай кезде бір-бірімізбен жүздескеніміздің өзі, ой, рахмет. Осылай болса, бұл скрин істеп аламыз қазір әлеуметтік желіге және өзіміздің тарихымызға, архивке сақталады. Енді өздеріңіз көрдіңіздер, біздер зертханалық орталықтан сіздерге балдарымызды, студенттерімізді қалай, қандай деңгейде оқытып жатырмыз, қандай құрылғылармен оқытып жатырмыз, кішкене болса да колледжінің базасымен таныстыңыздар. Және қазіргі заманда қашықтан оқыту процесі бойынша сабақтың үлгісін көрдіңіздер. Бізде оны жүргізген Баян Нұртайқызы, бізде EduPage порталы бойынша қазір оқу процесі жүргізіліп жатыр. Осыны тамашаладыңыздар. Айтып кеткендей, ұсыныс пікірлеріңізді чаттан және дополнительно бізде Instagram бар, сайтымыз бар, сол жақтан да күтеміз. Ұсыныстарыңызды, тілектеріңізді. Сондықтан бүгінгі шарамыз біздің енді тәмам. Барлық өзімнің әріптестеріме рахмет бүгінгі шараға атсалысқан. Және де бүгінгі шараны ұйымдастыруға атсалысқан Атырау политехникалық жоғары колледжі, сондағы әріптестеріміз, және директорының орынбасары әдістемелік және ақпараттық инновациялық технологиялар бойынша, яғни өзім жұмысыма тікелей қатысы бар әріптесім Жанат Райымбекқызына көп-көп рахмет. Бұл енді біздің соңғы кездесуіміз деп ойламаймын. Әрі қарай жұмыстарымыз жалғасады. Жақсы күндерде жолыққанша аман сауда болайық, еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Егер сіздердің тараптарыңыздан сөйлемдеушілер болса, сөз өздеріңізде. Рахмет, жаңа сіздің тілегіңізді тыңдап жатырмыз. Енді бірлескен жұмыс көм сәтті өтті. Біздің оқытушыларға жақсы әдістемелік көмек болады деп ойлаймын. Себебі жаңа мехатроника стендісі біздің оқу орында да жас маман қарап жатырмыз. Жас ұстаздарыңыз, өздеріңіз түлектеріміз деп айтылатсыз. Жасылан Қанатылына рахмет. Және де Дана Ажғалиевнаға да жас ұстаздарыңыз өзінің шеберлік сабағын көрсетті. Баян Нұртай қызына да рахмет, өзінің онлайн сабағын көрсетіп жатыр. Осылай оқу жылы бойына жасап тәжірибе алмасамыз деп ойлаймын. Жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Үлкен рахмет сіздерге. Жақсы, тағы да жүздескенше аман болыңыздар, сау болыңыздар. Семинар практикамыз аяқталды. Барлығыңызға рахмет. Сау саламатта болыңыздар. Фото оларға қой, зумға.